Сонда як Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев арнайы сапармен Бәйдібек ауданына барды. Ең алдымен Бәйдібек ата елді мекеніндегі мәдениет үйінде аймақ басшысы жергілікті тұрғындармен кездесті. Жиында аудан әкімі Бақытбек Танагөзов ауыл ел бесігі жобасы аясында өңірде атқарылатын жұмыстармен таныстырды. Бағдарлама аясында аудандағы Бәйдібек ата ауылында тағзым саябағы салынып, ауыл ішіндегі бірнеше автомобиль жолдары қайта жөндеуден өтетінін баяндады. Сонда як аудан орталығы Шаянда орталық саябақ абаттандырылып, жаңа кітапхана бой көтеретін болады. Сонымен қатар жиында облыс әкімі ауыл тұрғындарының өтініштері бойынша жаңа стационарлық орталықтың құрылысымен Бәйдібек баба домалағана жолын қайта жөндеуден өткізу қажеттігін тапсырды. Ұлы жеңістің 74 жылдығы мерекесіне орай облыс әкімі Шаян ауылының тұрғыны Ұлы Отан соғыс ардагері облыстың құрметті азаматы Бейсенбек Игісінұлының шаңырағына арнайы барып мерекесімен құттықтады. Ол 1942 жылы қыркүйек айында кеңес әскері қатарына шақырылып Калинин Балтық теңізі бағыттарындағы майдандарға қатысқан. Сондай-ақ облыс әкімі Шаян ауылындағы жабық теннис корты мен жабық жүзу кешеніне ат басын бұрып, ондағы ашық спорт алаңшаларымен танысты. Жабық теннис кортында спортшыларға барлық жағдай жасалынған. Бассейнде бір ауысымда 32 адам жүзу спортымен машықтана алады. Сонымен қатар спорттың волейбол, баскетбол, футбол, теннис түрлері мен спорт залдарына арналған ашық алаңшалар да бар. Өңір басшысы салауатты өмір салтын ұстануда спорттың рөлі зор екенін атап өтті. Өңірде спорттық кешендерді көбейтуді тапсырды.